Тәуелсіздік сан ғасырлар бойы бабаларымыздың арманы, халқымыздың асқақ тілегі болғанын біз тарихымыздан, бабалар жолынан, кешегі ұлт зиялыларының асыл мұраларынан жақсы білеміз. Тәуелсіздік алған жылдары көп салада үлкен өзгерістер болды. Өнер үшін, мәдениет үшін, біз үшін бұл тәуелсіздіктің мәні зор, бұл тәуелсіздіктің жетістігі мол деп білеміз. Сондықтан да құрметті жамбылдықтар, қадірлі бауырлар, тәуелсіздігіміздің 30 жылдық мерекесі құтты болсын, баянды болсын, мерейлі болсын, асқақ болсын деп тілек білдіргіміз келеді.